ғалым физик Сергей Капица адамдарға мәдениетті таяқпен болса да үйретуіміз керек, әйтпесе күйрейміз депті көзі тірісінде. Қазіргілердің етіне таяқ өткенмен сүйектерінен сөз өтпей тұр. Өйткені өнер деген ортаны ойрандағандар ойсыздығын доғарар емес. Өзіміздегі ахуалды айттық қой алдыда. Енді шетелге көз тастайықшы. Халықтың сенімін пайдаланып қалтасын қаққандар мен сахнада аузына келгенін құсып арсыз әрекет қылғандарды Еуропа мен Түркия қандай жазаға тартады? Ресейдегі ахуал қандай? Мәселенің Түркиядағы арнайы тілшісі Айдос Әшімнің бейнесюжетін көрейік, әлемді зерттеді. Ендеше мұқият назар салыңыздар. Қазақ қоғамында киелі саналатын сахна өзге ұлттарда да биік мәртебеге ие. Дегенмен кейінгі жылдары әлемдік сахнада мәдениетті емес, неғұрлым мәдениетсіз болу белең алып барады. Халықты өнерімен емес, өрескел қылығымен өзіне қаратам деушілерге қатаң бір тосқауыл болмай тұр. Қоғам пікірі де бұл мәселеге келгенде екіге жарылады. Бірі өнерпаздың өз еркі десе, енді бірі қатаң жазалауға жеттейді. Мәселен, жақында Түркиядағы Спарта қаласының әкімдігі Мелек Моссо есімді әншіні қоғамдық қорлардың қарсылығынан кейін концертке қатыстырмай қойды. Ол бұған дейін сахнада жалаңаштанып, тіпті қолымен көрермендерге қарата әдепсіз әрекет жасаған. Алайда қоғам пікірі бұл оқиғадан соң екіге жарылып, бірі әншіні, енді бірі әкімдікті қолдады. Ал әдепсіз қылық көрсеткендерді жазалауға қатысты нақты заң жоқ. Сондықтан мұндай бассыздықпен күресуге билік қауқарсыз. Санатшы ұрат жолынша сесі де афазда шықты. Өнерме мәдениет егізі ғой. Мыңдаған адамның алдында шыққанда жауапкершілікті сезініп, көрерменге әдемі көңіл күймен қатар эстетикалық демалыс сыйлау деген ұстанымы болу керек өнерпазда. Алайда қазір мұны түсініп жатқандар некен саяқ. Сондықтан біз министрлікке сахнада өзін өзі ұстаудың белгілі бір тәртібін бекітіп, оны бұзғандарды жазалау тетіктерін ойластыруды ұсындық. Алдағы уақытта мұндай ереже шығады деген үміттемін. Ал батыс елдерінде бассыздық жасаған өнерпаздардың тәубесіне түсіретін тәртіп бар. Мәселен, әйгілі америкалық рок әншісі Мэрилин Мэнсон концертінде атын шығарамын деп абыройынан айырылды. Сахнада Инжіл кітабын жыртып мазаққа айналдырған, одан кейін театрдың күзетшісін соққыға жыққан үшін 25 000 доллар айыппұл төледі. Көргенсізден көрермендер сырт айналған соң әкімдіктер әншінің 2 жылға жоспарланған гастрольдік сапарларын тоқтатты. Қарт құрлыққа барып құтырғанның бірі Леди Гага, ақштың еркесі Амстердамдағы концертте марихуана шегіп, әдепті аяққа таптаған үшін қатаң сынға ұшырады. Британдық әнші Эми Уайнхауста сахнаға үнемі арақ пен есірткіге сылқия тойып шығатын. Сербиядағы концерттің шырқын бұзғанда 20 000 көрермен бассыздыққа төзбей, ұйымдастырушылардан билеттің ақшасын қайтаруды талап етті. Даулы оқиғадан кейін бір айдан соң әнші жүрек талмасынан қайтыс болды. Әншілер өздерінің көрерменсіз тол екенін ұмытып кетеді. Нағыз әртіс қарапайым, мәдениетті болу керек. Сонда ол халықтың ықыласына, құрметіне бөленеді. Өкінішке қарай, өр көкіректікпен жаман әдеттер талай әншінің түбіне жетті. Еуропада бейәдеп сөздердің кітапта, әнде, өнерде қолданылмауы жіті қадағаланады. Бұған этика нормаларын бақылау комитеті жауапты. Сахнада боғауыз айтып, әндерінде адамдарды дініне, нәсіліне, ұлтына байланысты кемсіткен әншілер әкімшілік жазаға тартылады. Тіпті кейбірі қара жұмысқа жегіліп, 2 жылға түрмеге тоғытылады. Жазаны бұдан да қатаңдату керек. Сонда өнерпаздар өздерінің қоғам алдындағы жауапкершілігін сезінетін болады. Тыржалаңаш, мас күйінде сахнаға шығатындарға шапалақ ұрып отыра беретін болсақ, онда мәдениеттен жұрдай боламыз. Ресейде де сахнадағы сайқымазақтарға тұсау жоқ. Алкоголь тұтынудан алдыңғы қатардағы елде өнерпаздардың мас болып концертке шығуы көбейіп кеткен. Бағасы удай билет алған талай көрермен концерттен дем алып емес, қиналып шығамыз деп мәдениет министрлігіне арыз шағым түсірген. Мен немеремді өте жақсы музыкалық үйірмеге бердім. Ұстаз да жұмысы да жоғары деңгейде еді. Алайда оның ішімдікке әуестігін байқап, көңілім қалды. Тек әншілер емес, театр әртістерінің арасында да ащы суға сылқия тойып спектакль қоятындар көп. Жуырда Ресейдің Юрьев-Польский қаласындағы қуыршақ театрының әртістері удай мас болып балаларға қойылым көрсеткен. Үш әртісте жұмыстан қуылды. Осыдан кейін парламент үкіметке арнайы заң шығаруды ұсынды. Дума депутаттары ішімдік ішіп сахнаға шыққандарды жұмыс істеу рұқсатынан өмір бойына айыру туралы ұсыныс жасады. Меніңше, біз сияқты өнер адамдарына осындай шектеу қойған дұрыс. Немесе кемінде 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл керек. Өзім жылдар бойы ішкілік дертімен күрестім. Бірнеше рет айыппұлды арқаладым. Қазірде бірқатар араб мемлекеттері мен Иран, Қытай сияқты елдерде қатаң тәртіп бекітілген. Қалай болғанда да өнер әлемі де нарықтың сұранысқа сай ұсыныс қағидасының аясынан шыға алмай тұр. Яғни түптеп келгенде бәрін шешетін патша көңіл көрерменнің талғамы мен талап екені анық.
Айдос Әшімұлы, Нұрсұлу Қасым, Индира Бегайдар, мәселе